Биыл Көкшетау газетіне 90 жыл, осы аралықта облыс орталығының тыныс тіршілігі мен әлеуметтік экономикалық, мәдени, әдеби жаңалықтарын халық жібермей жариялап келеді. Қала әкімі Амангелді Смайлов редакция ұжымын және ардагер қаламгерлерді мерейтойымен құттықтап, шығармашыл командаға сәттілік тіледі. Газетіміздің құрылғанына жарық көргеніне қазір 90 жыл толып отыр. Осыдан 1-2 ай бұрын Степной Маяк газетінің жарық көргеніне 100 жыл уақыт болған. Я Қазақ газеті, Көкшетау газетінің жарық көргеніне 90 жыл. 1920 жылы Степной Маяк газеті осы Көкше өңірінде жарық көрген. Одан 10 жылдан кейін барып, Қазақ тілді біздің Көкшетау газетінің негізі басталған көрінеді. Осыдан осы өңірдің алғашқы кезден бастап орыс тілді оқырмандардың көп екендігі осыдан белгілі болса керек. Бірақ бұл жағдай әлі күнге дейін жалғасып келе жатыр. Қай басылымды болсын, қазір орыс тілді басылымдар қазақ тілді басылымдардан осы регионда, осы өңірде басым болып келе жатқан ол шындық. Көкшетау «Правдасы» деп аталған газет 30 жылдан астам уақыт облыстық газет болып жарық көрген екен. 1997 жылы Көкшетау облысы жабылған кезде осы Көкшетау газеті және Степной Маяк газеттері облыстық газеттен қалалық газеттің статусын ауысқан. Содан бастап бүгінгі таңға дейін жарық көріп келе жатыр. Қазіргі кезде кішкене структуралық өзгерістері бар. Бұрын екі газет, екі редакция болып бөлек істеген, қазір екі газет бірігіп Көкше медиа жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қарасты. Көкшетау қаласының әкімдігінің мемлекеттік тапсырысы аясында жұмыс істеп келе жатыр. «Колхоз жолы» бұл Көкшетау газетінің алғашқы атауы. 1930 жылы көшпелі өмірден отырықшылдыққа ауысып жатқан қарбалас шақта өңірімізде шыққан алғашқы қазақ тілді газеттердің бірі. Көкшетау газеті бұл Көкшетау елінің жерінің газеті. Әрине ауыр-ауыр кезеңдерді біз бастан өткіздік. Көкшетаудың тарихын, Көкшетаудың өзін, Көкшетаудың азаматтарынан бөліп алудың, бөлі жара қарудың ешқандай жөні жоқ білген азаматтарға. Өйткені Көкшетау газеті біздің тағдырымыз, біздің жүріп өткен жолымыз, біздің биігіміз. Осы газет бізді түлетті, бұл біздің алтын бесігіміз. Алтын ұямыздың бүгінгі 90 жылдығы құтты болсын, еліміз өркендей берсін. Әрине қазіргі күні баспасөз бұқаралық ақпарат құралдарының ішінде газет журналдарының жағдайы барлық жерде республика бойынша мәз болып тұрмағандығын жақсы білеміз. Әлеуметтік желі деген шықты, жұрттың бәрі сонда қазір әлеуметтік желі оқиды, бірақ газет оқымайды деген сияқты мәселелер айтыла бастады. Біз қазір газет үшін күресуіміз керек, газетті сақтап қалу үшін күресуіміз керек, жұртты газетті іздеп жүріп оқитындай газет жасауға тырысуымыз керек деген менің өз ойым пікірім бар. Мен Көкшетау газетіне, оның ұжымына, оның оқырмандарына жақсылық тілеймін. Бүгінде қаламгерлердің қара шаңырағына айналған газетте Абдолла Құрманаев, Мәтен Бижанов, Жанайдар Мусин, Естай Мырзахметов, Жұмағали Сайын, Еркеш Ибрахим, Төлеген Қажыбаев, Балталы Сәрсенбаев, Сайлау Көшкенов сынды қалымды қаламгерлердің қолтаңбасы қалған. Көкшетаудың, Көкшенің қара шаңырағы Көкшетау газетінің 90 жылдық мерейтойы атап өтілді. Бұл газетте көптеген қалам жүйрік журналистер еңбек етті. Біразы көбі деуге болады, өрнек болып кетті. Қазіргі тірі жүргендердің арасында мен өзім жарты ғасырға жуық осы газетте қызмет істедім. Өзімнің әріптестерім Балталы Сәрсенбаев, Төлеген Қажыбай ағам, Жәбәл Ерғалиев, Қайырбай Төреғожа бәрімізді осы газеттің мазмұны сапалы шығуына атсалыстық. Бүгінгі мерейтой қайырлы құтты болсын. Газеттің таралымы көбейіп, оқырмандар саны көбейе берсін. Мереке құтты болсын. Ғасырға жуық аралықта газеттің атауы бірнеше рет өзгерген. 1930 жылы «Колхоз жолы», 1944 жылы «Көкшетау правдасы», 1963 жылы «Тың өлкесі», 1966 жылы қайтадан «Көкшетау правдасы» болып ашылады. Тек 1990 жылдан бастап «Правдасы» тіркесі алынып тасталып, «Көкшетау газеті» деген атпен хабар тарата бастайды.
Осы 90 жылда басынан біраз өмірді өткізді деуге болады газет. Қалалық газет болып шыққан әуелі, бірақ аудандарға тарап тұрған. Енді бұрын соңды ондай газет болмағандықтан осы өмірдің халқы үшін, көкшетаулықтар үшін, осы маңай үшін үлкен бір қуаныш болды деп елестетуге болады көз алдымызға. Өйткені газет деген ол уақытта телевидение жоқ, радио бірде бар, бірде жоқ дегендей, жаңалықтың жаршысы, бірден бір жаңалықты жеткізуші, бірден бір мәдениетті таратушы, адамдардың, жаңа жастардың қалауын ұштаушы, сондай бір біріктіруші күші газеттің ол кезде өте үлкен болған деп есептейміз. Енді алғашқы сандарына жаңа Жұмабай, Орманбаев, Тайжан, Бершбаев, Белгібай, Айтжанов деген азаматтар редакторлық еткен. Кейінгі осы бірнеше рет Көкшетау газеті жабылып қайташылған замандар болған. Соғыс кезінде 44-ші жылы бір рет сондай оқиға болған. Көкшетау қаласының әкімі Амангелді Смайылов редакция ұжымын және ардагер қаламгерлерді газеттің 90 жылдық мерейтойымен құттықтады. Газеттің материалдық базасын нығайтуға 5 миллион теңге көлеміндегі сертификат табыстады. Он редакциямызды бүгінгі есімдері елге мәлім ағаларымыздың қызмет сіңірген білеміз. Сол кісілердің дәстүрін бүгінгі сіздер жалғастырып келесіздер. Көкшетау бүгінгі таңда қарқынды даму үстіндегі облыс орталығының саяси, әлеуметтік, экономикалық және әдеби мәдени үдерістерін талмай жазып келеді. Сіздерді газет 90 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Оқырмандарыңыз көп болып, қаламдарыңыз талмасын. Кезінде Ахмет Байтұрсынұлы газет халықтың көзі, құлағы һәм тілі деп бекер айтпаған. Қай кезде болмасын, Көкшетау газеті елдің қамы мен халықтың жоғын жоқтаудан талған емес.